Құрметті семейліктер, қадірлі жерлестер, мемлекет басшысының әкімдердің халықпен кездесу өткізу туралы жарлығына сәйкес бүгін, міне, сіздермен кездесіп отырмыз. Бұл биыл екінші кездесу. Конкретные ответы давать. И конкретные не то что ответы, а конкретные меры принимать и решать эти вопросы. Обязательно с этим разберемся, я вам обещаю. Нурлан Торгенович, на контроль возьмите. Жо, жауап бермей ақ қойыңыз. Разберитесь, потом отдельно с вами этот вопрос решим. Мы вам отдельно официально ответим. Я вам обещаю. 12 мың халықтың Бобровка, Мұратты осы 8-9 айдың ішінде көп нәрсе істелінді: свет тартылды, освещение, детский площадка салынды. Сол осы жерге мен келдім рахмет айтуға.